Сияқыдан қағылды. Толық салон мен жабық темір жол өткеліне шығып кетіп, жүріп келе жатқан пойыз алдын кесіп өткен Қарағанды Шахан бағытындағы нөмірі 127 автобустың оқиғасы жалғасын тапты. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы жүргізушінің қалай жазаланғанын айтып берді. Сбивает шлагбаум, блин. И, блин, слева идет паровоз, блин, уже, блин, это, состав железнодорожный, блин, он с вагонами. И поехал перед ним, блин. Өткен аптада әлеуметтік желілерде куәгердің алдында адамдар мінген автобус жүргізушісі шлагбаумды құлатып, тепловоздың алдынан темір жолды кесіп өткенін айтқан видео тарады. Бұл жазба нөмірі 3-ші автобус паркі жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне жедел түрде жолданды, деп хабарлады облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы. Автопарк басшылығының мәліметінше аталған автобус жүргізушісіне тәртіптік шара қолданып, сыйақысынан айырылды. Оның үстіне бұл жүргізуші қала сыртындағы бағыттарда жұмыстан шеттетіледі. Бұл ретте кәсіпорын басшылығына жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жүргізушінің жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтау қажеттігі ескертілді. Мақсұт Қожанов, Қарағанды облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы.